Бүгін мәжілістің пленарлық отырысында жанды фонограммамен ән айтуды реттейтін заң қабылданды. Жаңа заң әншінің сахнадағы жүріс тұрысында қадағалауға жол ашпақ. Қазір қалай болса солай кину белең алды. Бұдан былай әртістердің концерт кезіндегі мінез құлқына дейін заңмен реттеліп, қажет болса айыппұл салынбақ. Бүгін заңға сай енді ел алдына шығатын әртіс әнді жанды дауыспен шырқауы шарт. Егер әнші туындыны фонограммаға сүйеніп айтатын болса, онысын алдын-ала ескертіп, халықты құлағдар етуі қажет. Барлық жарнамалық өнімдерде және кассалар жанда міндетті түрде фонограмманы пайдалану бойынша хабарлама беріледі. Заңның орындалуын өңірлерде құрылатын көркемдік кеңес қадағаламақ. Арба жол бұзат деп қазақ халқымыз айтқандай, өнер әрқашанда таза болу керек. Әнді жанды дауыста айтқан дұрыс. Ал фонограмма болса, оны алдын ала ескерту қажет. Және билеттің бағасы да соған сәйкес болу керек. Одан кейін халық өзі шешеді. Ол концертке бара ма, бармай ма. Әрине, концерт жанды дауыста болса, әншіге халықтың бағасы да, құрметі де жоғары болады.